Орал қаласында самбо күресінен спорт шеберлері арасында облыс чемпионаты өткізілді. Боз кілемде белдескен спорт саңлақтары жас ерекшеліктеріне байланысты 8 салмақ бойынша өзара мықтыларды анықтады. Жауырына жерге тимеген, талайсында топ жарған ардагер балуандар әлі күнге өз баптарын дегендерін көрсетті. Спортшылардың ең жасы 38-де болса, ересегі 60 талқымдаған. Соған қарамастан олар боз көлемде айла тәсілдерін шебер қолданып, орымтал сәттерді ұтымды пайдалануға тырысты. Тартысқа толы әр белдесу жанкүйерлерді тәнті етті. Самбо күресіне ардагерлерді айтайық, жастарды айтайық, жас өспірімдерді айтайық. Осы жалпы Батыс Қазақстан облысында жақсы дамыған. Енді айта кететін болсақ, ересектер арасында біздің Асқар Шайхи бағамыз бастап кеткен ары қарай Байбатыр, Берболат, Серіков, Нұрбол мықты-мықты майталман спортшылар. Енді ардагерлер арасында 6 дүркін әлемді бағындырған спорт шеберлері арасында Құрмаш Қазболат деген ағамыз осы жарысқа қазір қатысуда. Бұл жарыстың бәсібек, оған барлығы 80-ге жуық балуан қатысты. Қарсыласын шаңғап тұрған үздіктерден облыстың құрама командасы жасақталады. Бұл чемпионаттың мақсаты алдағы өтетін Қазақстан Республикасының чемпионатына іріктеу. Биылғы жылы жарыс көп. Себебі Семей қаласында Қазақстан Республикасының чемпионаты өтеді спорт шебер арасында. Одан кейін Астана қаласында маусым айында Азия чемпионаты өтеді. Соған қазір барлық спортшылар қызу дайындық үстінде. Қазір уақытта енді облысымызда іріктеу жарыстар өтіп жатыр. Облыстық чемпионат спорт майталмандары арасындағы жеңімпаздарды анықтап қана қоймай, даңққа бөленген самбошылардың бүгінгі ізбасарларына үлгі көрсету тәжірибе алмасу болып есептеледі. Рауан Дәли, Алмас Әдетов, Қалбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.